Талдықорғанда 7 жасар бүлдіршін жоғалып кетті. Алуа Жүнісханова кеше күндізгі сағат 3 шамасында далаға ойнауға шығып оралмаған. Ата-анасы Алматыға кеткен қыз туыстарының үйінде қалған. Алайда бүлдіршіннің үйде жоқ екенін ата-анасы кешке келгенде ғана білген. Бірден полицияға хабар беріп іздеу салады. Содан бері тоқтаусыз іздестіріліп жатқанымен еш нәтиже жоқ. Полицейлер Алуа тұратын шағын ауданы мен сол маңдағы қалтарыстың бәрін тексеріп тұрғындарға да сұрау салып жатыр. Ал бүгін іздеу жұмыстарына қаладағы қоғамдық ұйымдардың ерікті жасақтары кірісті. Алуаның оқитын мектебі 23 орта мектептің бүкіл мұғалімдері, жаңа жоғарғы оқу жоғарғы топты сыныпта оқитын оқушылар мұғалімдермен бірге бірлесіп жаңағы саяжай мектептің маңайындағы жер үйлердің бәрін аралап тастап кеткен үйлерді подвалдарды бәрін қарап шығып жатыр, іздеп жатыр, іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр бүгінгі таңда.